Тоқсан аспайтын сағатпен түнгі төртте алдыма. Науқаста бірінші кезекте қысу бар, сонымен қатар тәбетті жоқ. Оң жақ төменгі бөлігі ауырады, әлсіздік. Қан қысымын өлшеген кезде 120-80 тахикардия бар. Сонымен қатар болжамды диагноз ма бенсет? Білмейміз. Қазір науқас саламатсыз ба? Саламатсыз. Есіміңіз болады? Ерке болам болады. Ерке болам, мен есімім Рүстем Ермегұлы, дәрігер хирургпын. Қандай шағымдарыңыз бар? Жатыңыз ба? Не мазалып кеді? Ішім ауырып, кеселі бер. Басында осы жерлерден басталып еді. Қазір төменде осы оң жаққа қарай түйіліп ауырады. Құстыңыз ба? Иә, құсық болды. Ішіңіз өтті ма? Іші өтті деп байқалды, иә. Қанша рет болды? Бір екі реттей болды кеше. Қанша рет құстыңыз? Екі рет құстым. Иә. Үйдің тамағын жедіңіз бе, или даладан жедіңіз бе? Күнделікті үйде тамақтан шығып тамақтан. Хорошо. Ішіңіз ашсай. Сізеңіз дейміз. Қолыңызды кеудеңіз өтпейіз. Осы жерлер. Осы жерлер алып өте? Осы жерлер алып өте. Бетіп басы мына жаққа беріле ма? Иә. Беріледі. Бұлай істесем ауыра ма? Мына жер. Олай да ауырады, иә. Ауырады, иә? Сол қырыңызға жатыңызшы. Ыңғайлы ма жатқан, или төмен түскенде сезім бола ма, ауыра ма мына жер? Ауырады, иә, тоже ауырсыну бар. Ауырсыну сезімі, иә. Белде ме мына жаққа? Иә. Жақсы, арқаңызға жатыңыз. Тіліңізді көрсетіңізші. Жақсы. Айдана, қанша болды? 37. 37 градус болды, иә? Жақсы. Пульсіңізді тексерейік. Тахикардия бар екен. Қазір біз ерке боланда симптомдарды көрдік, аппендицит симптомдары байқалды. Қосымша тексеру жұмыстарын жүргіземіз, қазір анализдер алу керек. Сонан кейін анализдерге байланысты және тағы да қорытынды тексеремін. Соған байланысты диагноз қоямыз, жарай ма? Бірақ қазір күдік бар аппендицитке. Аппендицит болса уже операция. Иә, жедел түрде операция жасау керек. Оған туыстарынан ешқандай көмек ештеңе керек емес. Жоқ, керек емес. Тек науқастың өзінің рұқсаты болу керек және жұбайы болмаса сіз әпкесі ретінде қан өткізу. Жоқ, жоқ, ондай керек емес. Керек болса айтамыз. Әсе өзіміз де ойлағанбыз, сол аппендицит шығады. Сіз болжам диагнозға жедел аппендицит қойдыңыз ба? Иә. Жарайды, аппендицитке күтіп бар. Жақсы. Меруерт, қазір науқасқа жалпы қан анализі, жалпы зәдір анализін алу керек. Түсіндіңіз ба? Қосымша спазмолитик салыңыз. Көрек бақылады динамикада, жарай ма? Аллергиясы бар ма сұраңыз. Сонан кейін науқастың функционалдық жағдайын бақылаңыз. Жақсы ма? Жарайды, рүстем Ермегұлы. Сәлеметсіз бе? Сау болсын ба? Есіміңіз кім болады? Ерке бол. Менің есімім Меруерт болады. Сіздің дене температурамыз өлшейін. Пайымдамаңыз. Қолыңызды жазыңыз. Жұмыс артериялық қан қысымыңыз қанша еді? 120-80 болған. Жақсы болады, біздің Рүстем Ермегұлы өте білікті білімді маман, иә? Қорықпаңыз.
ішем емек олып. Мұна науқастың қан анализі, мұна зар анализі, мұна функциялық жағдайы. Қан қысымы 120-80 дене температурасы 37. Туысқаны қайда? Қазір бір. Мен әпкесім. Әпкесі. Жүріңіз, науқасқа қарай. Ерке болған жатыңыз. Сіздің неңізді бір тексерейік. Хирургиялық тексерісті жүргізейік қазір тағы да. Сіздіңіз бүгін. Ерке болып, бағана дәріден кейін басылды ма ауру сезім? Жоқ. Басылған жоқ е? Ауырып тұр әлі. Ауырып тұр е? Әлі ауру сезім сақталар ма? Иә, иә. Сақталады е? Жарайды. Сіздің анализдарыңызда да өзгерістер бар ерке болған. Және де симптомдардың бәрі оң болып тұр. Жедел операция сізде. Диагноз қойдық. Жедел операция жасау керек. Сіз әпкесі ерке болған рұқсатыңызды бересіз бе? Иә, иә. Бересіз бе операция ба? Жақсы. Онда операция жасаймыз қазір. Құжаттарын рәсімдеңіз. Меруерт, науқасты госпитализация жасаңыздар. Жарай ма? Санаспайтын сағатпен түнгі 4-те 6-ма ас ішпейтін тағатпен асығатын халқына қуаныш нұр шашасын кім жетеді барқына дәрігерлер жасасын адал аппағын тына ақ қалатты абзал жандар жетелейтін біздерге ақ қалатты абзал жандар бақ сыйлайтын ізгелге Абзал жандар сенім сыйлар біздерге Ақ қалатты абзал жандар өмір кілді сіздерге Саламатсыз ба ерке болған? Саламатсыз ба. Операцияңыз сәтті өтті. Сіздің жақсы жасадық. Сізде жедел флегмоноз аппендицит болды. Кир бауырады. Үлкен дәретке барған жоқсыз е? Бармадым әлі. Иә, керек тұр. Енді ол метеоризм болып тұр қазір сізде. Шын жараңызды көрейінші. Жараңызды қазір Перевязка жасау керек сізге. Перевязка қаламыз. Жаңа. Жарай ма? Перевязка жасаймыз. Бірақ мына метеоризммен жел шықпаса, яғни функционал жағдайын бақылайсыз. Жарай ма? Маған айтасыз. Жақсы. Ерке болам. Перевязка жасаймыз сізге. Бұл спирт ерке болған, анау оперияларды өлтіреді. Жақсы ерке болған.
Науқасқа дәрігер антибиотик тағайындайды. Ергер қолын бұйрыққа сәйкес шуып, өңдеп, залалсыздандырылған қолғапты киді. Процедураға керек жабдықтарды дайындады. Ампуладан, флаконнан дәрілік ертіндіні сорып алу әрекеті стандартқа сай жүргізілді. Бұлшықет инъекциясын стандартқа сай орындады. Айымханада қазірше үйге шыққанша емхананың тамақтарын ішеді. Үйге шыққаннан кейін номер 1-ші диетаны міндетті түрде сақтау керек. Газды сусындар ішуге болмайды. Газ шақыратын сияқты шөпті нелер тамақта ішуге болмайды. Көкөніс, жеміс-жидектер, газ шақыратындар, цитрусы болмайды. Көбіне су ішсін, сұйықтық тағамдар ішсін, қашылар жесін, күріш деген жеңіл тағамдарды жесін. Жарайды, жарайды. Қимыл қозғалысында оң жақпен көп жата бермеңіз, оң жаққа көп күш түсіре бермеңіз, жарайды ма? Жарайды, жақсы. Рахмет. Ергерлік үрдіс бойынша бірінші кезеңге науқасты толық тексере келе, екінші кезеңдегі менің мергерлік диагнозым приоритеттік проблемасы іш кебу, метеоризм. Потенциалдық проблемасы ішек қабыну, тігіс шыртылу, тігісте іріңді қабыну болуы мүмкін. Қысқа мерзімдегі мақсатым 2-3 сағатта іш кебуін азайтамын. Ұзақ мерзімдегі мақсатым бір күнде метеоризмді жоямын. Үшінші кезең жоспар құрамын. Тәуелді көмегім эспумизанды дәрігер тағайындауы бойынша беру, немесе көмір безендірілген таблеткаларды ішкізу, егер метеоризм басылмаса, дәрігер тағайындауы бойынша жел шығаратын түтікшені қоям. Тәуелсіз көмегім функционалды жағдайын бақылау, номер 1-ші диета жайында әңгімелесем, газы бар сусын ішпеуін, су көп ішуін және ішіне жеңіл массаж жасауды үйретемін. Аралас көмегім, дәрігермен бірге, науқасқа және науқастың туысқандарына іш кебуін болдырмау және болған жағдайда көмек көрсетуді үйретемін. 4-ші кезең жоспарды жүзеге асырамын, 5-ші кезең нәтижені бағалаймын. Метеоризм жойылды.